Мен Қазақстан Республикасының азаматымын. Қандасымыз Салтанат Құспанқызының жазықсыздан жазықсыз сотталуына қарсымын. Мен Қазақстан Республикасының азаматымын. Біздің қандасымыздың Салтанат Құспанқызының заңсыз түрде сотталып жатқанына қарсымын. Мен Қазақстанның азаматы Дәулет Рысбекұлы боламын. Қазақстанның елбасынан, Қазақстанның құзырлы мекемелерінен, Қазақстанның ішкі және сыртқы істер министрлігінен Салтанат Құсманқызының Қазақстанда қазақтың қызын соттауын тоқтатуын батыл талап етемін. Қазақ жерінде қазақтың қызы сотталмасын. Қазақстан Республикасының азаматы Ахмет Төлеубайұлы. Мен Қытай Халық Республикасының азаматы, ұлты Қытай. Шәнвидің жапқан жаласы жазған арызы менен Қазақстан Республикасының азаматы, ұлты қазақ, Салтанат Құсманқызының Қазақстан Республикасының территориясында қазақ топырағында тұрып, Қазақстан Республикасының соттарының шешімімен сотталып кетуіне қарсымын. Және Қазақстан Республикасының елбасынан, Қазақстан Республикасының президентінен, Қазақстан Республикасының прокуратурасынан, Қазақстан Республикасының жоғарғы соттарынан араша сұраймын. Қанышер, арам Қытай біздің салтанаттан тарт қоныңды. Салтанатты сендердің қорлауыңа бермейміз. Қазақстан Республикасының азаматы Құрметпен Серікбол, Салтанат Құсманқызының нақақтан нақақ соттарына қарсымын. Мен Күртібай Шәтекбайұлы, Тараз қаласының тұрғынымын. Салтанат Құсманқызының сотының тоқтатылуын талап етемін. Мен Қазақстан Республикасының азаматшасы Исаева Сәуле. Жымысқы арам Қытай, қазақтың қаршадай қызы Салтанат атты қызына жазықсыздан жазықсыз жала жапқандарыңды қойыңдар. Салтанаттың жазықсыздан жазықсыз жазалануына біз жол бермейміз. Бүгінгі күнде Салтанат Құсманқызы жазықсыздан жазықсыз сотталу алдында тұр. Осыған бүкіл қазақ елі болып қарсы тұрайық. Біз көкбөрінің ұрпағымыз, аузы біршілігіміз мықты болса, бір қазақ қызын алып қалуға әлде мүмкіндігіміз жетеді. Қазақстан азаматы Оразбекұлы Нұрлан, қазақтың қарагөз қызы Салтанат Құсманқызын Қытай азаматшасы жалған жаламен соттауына қарсымын. Қазақстан құзырлы орындарының осы істі нақтылы толық бір жақты етуін өтініп сұраймын. Мен Байкенова Салтанат Айдарханқызы, Көкшетау қаласының тұрғынымын. Қазақстанның соты өкілдерінен Салтанат Құсманқызын ақтап шығуына талап етемін. Мен Қазақстан азаматы Айғазы Низамбекұлы. Салтанат Құсманқызын қолдаймыз. Бір Қытайдың жаласы үшін бір қызымызды жығып беруіне қарсымыз. Мен Қазақстан азаматымын. Мен Салтанат Құсманқызына араша түсуін сұраймын. Мен Гүлнар Шаймұратқызы Салтанат Құсманқызының қайта сотталуына мүлдем қарсымыз. Біз Қазақстанға сотталу үшін келгеміз жоқ. Біз еліміз, жеріміз, атамекеніміз деп келгеміз. Бұл бассыздықты дереу тоқтатыңыздар. Мен Нұрбек Қазбайұлы, Салтанат Құсманқызының сотын дереу тоқтатыңыздар. Мен Болат Ниязбекұлы, Салтанат Құсманқызының сотталуына түбегейлі қарсымын. Мен Үмітхан Чапайқызы, Алматы қаласының тұрғынымын. Мен Салтанат Құсманқызының жазықсыз сотталуына түбегейлі қарсымын. Мен Қазақстан азаматы Айғазы Низамбекұлы, Салтанат Құсманқызын қолдаймыз. Бір Қытайдың жаласы үшін бір қызымызды жығып беруіне қарсымыз.